Assalamu alaikum dostlar, sizlerden birge men Nani. Bugün bizde keremet challenge bulayın deyip tur. 24 saat özümnün bölmemden şıkpaymın. Ha, 24 saat deysin ba Nani? Özüne senimdisin ba? Әрине. Достар, ұлдар, қыздар, жақсылап отырып алыңдар. Алдыларыңа чипсы, коларыңды алып алыңдар. Бүгінгі челлендж өте қызық болады. 24 сағат бөлмеде шықпай отыру мүмкін бе, достар? Бүгін соны сендермен бірге тексеретін боламын. Сендер видеоға лайктарыңды басып қойыңдар, ал біз болса бастаймыз 24 сағат бір бөлмеден шықпаймыз. Бізде ереже былай, достар. Бұл менің бөлмем. Мен бөлмеде отырмын. Осы сәттен бастап ертеңгі күннің осы уақытқа дейін мен осы бөлмеден шықпаймын, прикиньте. Осы бөлмеден шығуға болмайды, басқа бөлмеге баруға тыйым салынады. Так, мен ана жаққа шықпасам тамақпен не болады сонда? Ал тамақпен бізде бәрі оңай. Қараңыздар, мен бөлмеден шыға алмаймын, және де бөлмеге маған ештеңе әкеп бере алмайды. Там мысалы, ар жақта PlayStation бар да, мен де басқа бөлмеде. Соны үйдегілерге сұрап алып беріңіздерші деп мен ала алмаймын. Мә, PlayStation неге алып алмадым мен, ақымақ. Тамақтың уақыты болған кезде маған есіктен тамақты әкеп береді. Міне, мына жақта есік тұр бізде. Болды, басқа ештеңе маған беріп жібере алмайды. Мен оларға ештеңе беріп жібере алмаймын. 24 сағат мен ішімді пыстырмай комп ойнайын ба, спортпен айналсам ба, терезеге қарап отырам ба, сурет салам ба, жалпы қалай уақыт өткізуімді қазір барлықтарың көретін боласыңдар. Ең бастысы сендер лайк басыңдар, арнаға жазылыңдар, кім жазылмаған коммент жазыңдар. 24 сағат мен үшін оп-оңай, достар. Бұл челленджді мен найзи орындап тастаймын. Олай болса кеттік, достар. Видеоға лайк басуды ұмытпаңдар. Біз бастаймыз. Йоу. Қиын. Қиын. Менің уже ішім пісіп кетті ғой. Ал мынау менің бөлмем. Не істеуге болады? Бізде видео басталғалы 5 минут өтті. Так, бізде не бар? Бізде аю бар, достар, мына жерде. Хей, аю! Қалайсың? Мәссаған көз жоқ қой. Ей, қайда кеткен бір көзің? Ема, бір көз жоқ, бишара. Қиын болған екен, ә? Так, отыр былай. Бізде аюдың бір көзі түсіп қапты, достар. Аюға есім берекші, давайте комментарийге бәріміз жазамыз. Ең керемет есімді осы аюға беретін боламын, достар. Менің үйімдегі аю. Тұршайшы, мына жақта сен адамдар қарап отыр ғой. Жата берші. Міне, достар, менің жұмыс орным дәл осы жерде. Мен жұмыс жасаймын. Легендарный орын кім көрген жоқ. Енді көріп жатқан боларсыңдар, видеоға лайктарыңды басыңдар, сендер үшін түсіріп жатырмын. Міне, системный блок кез келген ойынды көтереді. Бізде екі монитор. Ха, кстати, айтпақшы, достар, сендерден опрос. Керемет бір сұрағым бар сендерге. Мына жерде бір мәселе тұр менде. Бірінші мониторда бізде Железный человек тұр, барлықтарың білесіңдер, Marvel-дың герои. Және екінші мониторда бізде Человек-паук, барлықтарың білетіндер, қараңдар. Ема, денесінен андай не бу шығып тұр ғой. И мына Человек-паук бізде жаңбырдың астында тұр. Прям обойлар бізде живой обойлар. Менде мынандай сұрақ. Осы екеуін төбелестіретін болсақ, кім жеңеді? Қалай ойлайсыңдар? Қазір араларыңда айтатындар бар шығар. Нони қуасың ба? Человек-паук Железный человектің шәкірті ғой ол. Железный человек бұған қараған, типа ағасы болып кеткен, ол екеуі төбелеспейді ғой. Я, білем. Ну, екеуі таныс емес деп есептейікші. Просто екеуі бөлек герой, бір-бірін танымайды. И төбелестіретін болса, кім жеңеді? Человек-паук жеңе ма? Әлде Железный человек жеңе ма? Комментарийге барлықтарың жазыңдаршы. Менің ойымша мен білмеймін, достар. Железный человек жеңуі мүмкін, немесе Человек-паук жеңуі мүмкін. Екеуін де жақсы көремін. И осындай бір күрделі сұрақ болып тұр да мен үшін. Сендердің ойларыңды білгім келеді. Давайте комментарийге түсеміз да, видеоны паузаға қойып жазайықшы. Екеуі төбелессе, кім жеңеді, достар? Сұрақ. Так, бізге уақыт өткізу керек. Қалай өткізсек болады? А, давайте компқа бізде обзор жасайық. Міне, осында отқаннан кейін шағын ғана обзор жасап кетейін, кімдер көрген жоқ. А, біз уақытқа қарауды ұмытып кетіппіз ғой. Сағат нешеде бастағанымызды? Бізде 3:48 өтіп жатыр. Біз 3:30-да бастадық шамамен. Келесі күннің осы уақытына дейін біздің челлендж жалғасады. Бізде клавиатура Lenovo Legion. Системный блокта бізде Core i9 9900K, видеокарта бізде Asus ROG Strix 2080 Ti 12 гигабайт видео памятімен, короче. Азушка бізде 4 тур HyperX-тан, жалпы 64 гигабайт азушка. Ішінде 2 SSD бар, біреуі 1 терабайт, екінші 6 терабайт па, короче, сондай размерімен. Блок питания бізде 1000 ватт. Сосын бізде водяной охлаждениелер бар, міне үстінде тұрған. Жалпы осылай қысқа нұсқа айтып кеттім. Бізде мына жерде дауыстың заттар бар, кішкене ғана шаң болып кетті енді ренжімеңдер, достар. Мына жерде бізде звуковая карта, сосын мына жерде ламповая мягкость беретін тағы бір оборудование, сосын бізде мына жақта компрессор. Міне, мына жағынан қарайтын болсақ, ұзын компрессор дауысты компрессировать етеді. Бізде мына жақта пистолет. Ал біздің ең басты затымыз микрофон. Микрофонның машалкасына қараңдар, достар. Мынаны ренжімеңдер, Омар жеп қойған. Үйде Омар деген бұзық бала бар.
Сол Омар Нана мен жоқ кезінде мына бөлмеде емес кезде кірген және де мына машалкаларды тістеп-тістеп жұлып-жұлып тастаған. Өте керемет. Мен көңіл күйім түскен сол кезде, бірақ қазір уже оған көндім. Енді ештеңе істей алмайсың ғой. Я осылай достар, менің рабочий столым дәл осылай. Ешқандай значок жоқ, ешқандай ойындар, программа түк жоқ. Челлендждің басталғанына бізде жарты сағат болды. Так, не істесек болады? Біз CS:GO ойнасақ болады ғой. Е-бой! Steam-ді ашамыз, CS:GO-ды басамыз, играть-ты басамыз, болды, кеттік. Бүгінгі челлендж орындау үшін мына компьютер менің басты көмекшім, өйткені компта біраз уақытты өткізуге болады. Қазір Counter-Strike Global Offensive ойнайтын боламыз. Яғни CS:GO. Міне, серверге кірдім. DM сервер, осы жерде атса тұратын боламыз. Так. Былай өлтіріп тастайсың ғой клавиатураны. Басмай өлтіріп тастай бересің ғой, көрдіңдер ма? Так, алдымнан келген. А, бәрекелді. Кеттік ал, атсамыз. CS:GO-да. CS:GO ойнап болдым. Бізде 2 сағат өтіп кетті достар. CS:GO-ға 2 сағатымды құрттым. Өте керемет. Бізде 22 сағат қалды. Так, тағы да не істесек болады екен, а? Хей. Назарларыңда Джон Нони. Хей. Бірақ пулькасы жоқ екен достар, мынаның ше. Атып бұранда жерге цельдарды қойып, бүйтіп алыстан атайын десем, қаха кеткенін таппай атым что-то. Жазылушыға берілген күміс кнопка. Бұның обзорын баяғыда көрдіңдер, обзорын түсіргенмін. Мә, бетіне қаншама удар тиген, мына жерге тиген, мына шеті майысқан. Мына жерге бір соққы тиген. Епмайы, не көрмедің сен күміс кнопка? Енді сендердің арқаларыңда егер арнама жазылатын болсаңдар, кім жазылмаған, миллион подписчикке жететін болсам, осы күміс кнопканың қасына алтын кнопка келеді Америкадан. Сол үшін достар, туысқандарымызға, достарымызға, сыныптастарымызға айтайық, менің арнама жазылсын, миллион подписчикке тез-тез жетейік, және де біз алтын кнопканы нанын қасына қоятын боламыз. Е! Не істейміз, йо, аю, не істейміз? Тұрш, йо, май, ішім пісіп кетті менің. Не, ұйқы жақтай бересің ба, өстіп? Ей, тұр деймін саған, ей, аю! Достар, уақыт өткізуге мен бір керемет нәрсе тауып, мына жерде қараңдаршы. Хей! Спортпен айналысуға болады, бізде уақыт жеткілікті. Так, кеттік ал. Міне достар, Джеки Чан болайын деп атырмын. Бұны жасау өте қиын. Өйткені престі қажет етеді. Денең жерге тимеу керек, достар. Денең жерге тисе болды. Ема, достар, мұны жосқы қиын ғо. Қалай істейді бұны, емай түсінбейм, мен қайта дземен тұрмын ғо. Джеки Чан бұны аяғымен тұрады, прямой денесі ұзон күйде созылады ше. Ео, спортпен айналысып тұру керек, достар. Сондықтан сендерге де кемек кеңес берем. Спортпен айналысындар, спорт денсаулық кепілі. Айу, аяғын тартшы, кедергі жасап тұр маған жосқы. Қоласың ба? Тартсайын аяғыңды. Опа! Сәл алыстан тұрайын. Опа! Опа! Денем тиіп атқан жоқ, достар. Опа! Мен жатты бұл жасайым деп, бұтшыт болдым мен. Сондықтан, спорт, айналысындар спортпен. Арадан 5 сағат өтті, біз сарғайып кеттік. Бұл челленджді бітіре алам ба мен? Я! Достар, білесіңдер ма, мен көңіл күйім түсіп кеттік кішкене. Өйткені, араларыңда лайк баспай атқандар барды видеоға ше. Олар лайк басу керек, олар лайк басу керек.
Короче, достар, лайк басыңдаршы, ё, моё видеоны көріңдер ма, лайк басу керексіңдер, ғой, арнаға жазылу керексіңдер. Не ол, үндеме көріп, үндеме кетіп қалатын, ё, моё, түсінбей мен. Басым ауырып кеттім, а. Достар, мен мысалға YouTube-та бір видео көрген кезде, міндетті түрде лайк басам да оған. Сендер кейбіреулерің, яғни кейбіреулер емес, көбісі лайк баспайды. Достар, мына жерде менің шкафымда не тұр көрсетейін ба? PlayStation-ның өзі ана жақтағы бөлмеде қалып кетті да? А, жүрістегім мына жерде? Ё-моё. Ана тек компьютер ойнай бермей, мына джойстикпен де PlayStation-дағы ойындарды ойнауға болатын еді да? Бірақ өкінішке орай, джойстигім мына жерде, прикиньте. Не істеймін енді мына джойстикпен бейді, ана жерде комптағы ойындарды ойнаймын ба бейді? Достар, бізде түн болды, не істерімді білмей жатым, қарнымда ашып кетті. О, қарным ашты, достар, мен тамақ жеп алайын енді. Бұл видеоны мен бірнеше сағаттар бойы түсіріп жатым, сондықтан менің де қарным ашты, мен де адамын. Сондықтан тамақтанып алайын. Тамақ! Қандай тамақ жейсіз? Так, қандай тамақ жеймін дейсің ба? Так, бургер! Жарайды, алып келемін, уже дайын. В смысле уже дайын? Ема! Да, ну, достар, мынаны қараңдар. Бургер уже дайын ғой, мына жерде перчаткасы мен, мына жерде шайы мен. Бізде мына жерде шаурма фудтың бургері Big Lamp деп аталады. Вообще топ бургер, мынаны барлықтарыңа кеңес беремін, осы бургер жеп көруге. Дәмі мощ ғой. Мына бургер енді топ, достар. Шаурма фудқа барып Big Lamp деп заказ берсеңдер, с двойной котлетой десеңдер, вообще мощный ғой. Ё-моё, менде екі котлета ме? Айбай, қараңдаршы, ё-моё. Ау-ау-ау. Де өтіктен тұз сүйіп қасын. Ау-ау-ау. Достар, сағат түнгі 3 болды. Үйде барлығы ұйықтап қалды, сондықтан мен шай сөйлеп жатырмын, қатты сөйлей алмаймын. Міне, көрсететін болсам. Далада бізде қар жауған еще. Барлығы ұйықтап жатыр. Мен де кішкене ұйықтап алуым керек, өйткені ертеңде түсірілім жасау керек. Ертеңге дейін күш жинап алу керек, сәл ұйықтап алайын. Мен ұйықтайтын жерім мынау енді, достар. Мен бүйтіп тартамыз мына жаққа. Болды. Мен өзіме көрпе жастық алмаппын ғой. Ё-майо. Мен челленджді бастамас бұрын өзіме көрпе жастық, жамылғы ештеңе алмаппын. Ё-майо. Енді жай ғана диванның үстінде ұйықтайтын боламын. Мәссаған. Әп, бәрекелді, достар, үйде свет сөніп қалды. Прикиньте, ема, енді ұйықтайын деп жатыр едім, мына жаққа өз орныма жатайын деп жатыр едім, функция свет өшіп қалады ғой. Мына қараңдар, мен қолым көрініп тұрған шығар, я кішкене болса да. Достар, менде мынандай прожектор бар, өзім шкафымнан алдым, жаңа баяғыда сатып алғанмын ғой. Міне түрі мынандай, жаңа ғана короче ана бұрыштан бір дыбыс шығады ғой. Ема, мен қорқып кеттім, көрейікші ғана не бар екен. Бір өзім қорқатын, достар, мына жерге қалай ұйықтаймын мен? Мынау әтәңелді әлі ұйықтап жатыр. Не бар екен мына жақта? Түн ішінде мәссаған бір түрлі екен. Ненің дауысы, достар? Мына жақтан шықты ғой. Сындырман ненің даусы? Іштеңе жоқ. Мына ішінде, шкафтың ішінде. Ашайын ба, ашпайын ба есігін? Видеоға лайк бассаңдар, бізде свет қосылады. Давайте бәріміз лайк басамыз видеоға.
Ağana ұйықтап қалу керек еді, мен әлі жүрмін, түнгі 3-те ұйықтамай. Короче, үйде бір түрлі нәрселер болып жатыр, бірақ мен сонда да ұйықтаймын. Мен ұйықтаған кезімде камераны записке қойып қоям, мен ұйықтап жатқанда не болатынын көреміз, жарай ма? Бірақ сендер үндемеңдер. Мына үйде жүрген біреу біліп қоймасын оны. Достар, лайк басамыз видеоға, сендер үшін қазір эксперимент жасайтын боламын. Кеттік, мен ұйықтаймын, камера бізде қосылып тұрады. Мына айыуды алып тастаймын, мына ұйықтайтын жерімнен. Жат осылай, болады саған үш жер. Так, мына жерге мен жатам, и камераны мен мына жерге ме қойып қоямын, былайынан түсіріп тұрады. Так, осылай қойып қоямыз камераны. Светті сөндірмеймін, өйткені мен бір өзім қорқамын. Өйткені бағана дыбыстар естідім мен. Все, кеттім, ұйықтаймын. Ештеңе болмайды деген үміттемін. Қайырлы таң баршаларыңа. Ұйқы әдемі өтті. Сағат 9 болатыр таңғы. Достар, шок нәрсе айтайын ба? Мынаны қараңдаршы, мына аю мына жерде жатыр. Түнде мына жерде болған естеріңде болса. Қалай ол мына жаққа кетіп қалған? Өзім шокпын достар, өзім шокпын. Қалай ойлайсыңдар, комментарийге жазыңдаршы, өзі барды ма әлде біреу оны апарып қойды ма ана жерге? Достар, давайте ютуберлерге звондаймыз, видео звонок пенен сөйлесейік. Так, кімге звондасам болады, а? Все, Нұрасқа звондаватым, достар. Не? Әп, бәрекелді, видеоңды қосшыш. Қоспайым, ұйқыдан енді тұрм. Ұйқыдан енді тұрватсын? Не? Йоу, майо. Сен видеодасын, ей? Қандай видео? Не ғу? 24 сағат бір бөлмеден шықпаймыз, челлендж. Достар, Нұрас вообще түрін қоспайын деп жатыр, өйткені ұйқыдан енді тұрватын дейді. Подписчиктерге бірдеңе айтып жіберсең болады. Каналға жазылып лайк басып кетіңдер. Достар, көрдіңдер, Нұрас бізде әлі ұйықтап жатыр, маулас. Все, давай, құры бар, кет бір. Келесі кезекте бізде Рамазан, Рома. Бұлардың барлығы ұйықтап жатыр ма, немене? Достар, Романың өзі звондап жатыр. Как ты, братишка? Міне, достар, Рома. Йо. 24 сағат бір бөлмеден шықпаймыз челлендж, видеодасын.
Подписчиктерге бир деңе айтып жибер. Не айтайын? Сендерде яңгы үй бардыр, біз қысып. Су алы. Фильтр қойғасыз, үйіңе ма? Деген жіп қойды, но сметті бассын. 100 теңгенің жіп қойды? Иә, 100 теңгесі алам, бұл жоқ. Ооо, бейшара. Достар, 100 теңге жинап берек, 100 адам 1 теңгеден Ромаға лақтырайық. Садақа жасайық ма оған? Садақа жасайық, бейшараң ақшасы жоқ. Все, давай, Рома. Все, давай. Давай, гудбай. Көрдіңдер, су алып жүр екен. 100 теңгесін жеп қойыпты ана автомат. Бейшара. Келесі кезекте кім деп ойлайсыңдар? Не істеп отырсың? Челлендж тұрватын. Тупой ома. Қайда жүрсің? Роддомдамын. В смысле? Кепшегім болсаң, шоны алып кетейін деп. Тағы ма? Не тағы ма дегенде? Ей, жынды ма? Нешінші бала ма? 27-ші бала ма? 5-ші ұлым ма? Йо-майо, достар, арманды құттықтап, комментарийде құттықтап қойсаңдар болады. Пентатрик. 5-ші арманда 5 бала бар, ойлаңдаршы. Йо-майо. Иә, өмір жасы ұзақ болсын. Ай, атшы, крама тұрып не. Мың машина тұр. Камаро. Бамблби Армани дейсің ғой. Иә. Баламатын Бамблби ғой дейсің. А, дұрыс, дұрыс. Нони деп қой, балаң атыны. Все, давай, брат, на связи. Вот, тоже. Давай. Көрдіңдер ма, достар? Арман Пірмановтың 5-ші баласы дүниеге келіп отыр. Йо-майо. Достар, бізде 24 сағат өтті. Челленджді орындадым. Сендердің арқаларыңда, достар, видеоға лайкты басқандарың үшін, арнаға жазылғандарың үшін. Міне сендерге уақытты көрсетемін қазір. Міне уақыт, достар, 3-тен 42 минут өтті. Бізде бір күн өтті де кетті. Барлықтарыңа рахмет, менімен бірге болғандарың үшін. Тағы да қандай 24 сағат өткізейін? 24 сағат магазинде болайын ба, немесе басқа жерде болайын ба? Комментарийге өз пікірлерін жазыңдар. Видеосымен аяқталды. Сіздермен бірге болған мен Нони. Келесі видеоларда көріскенше, сау болыңдар.